Петропавлдықтары етсіз қалуы мүмкін. Саудагерлер сауда саттықты қойып, салықшылардың соңғы тексерісіне наразылық білдіруде. Қадағалаушы орган қала базарларындағы саудадан түскен шынайы табысты анықтап, салық төлеуден жалтарып жүргендерді жөнге салуға кіріскен. Ал екінші тарап бұған үзілді кесілді қарсы. Тараптардың пікірін аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы тыңдап қайтты. Әдетте саудалар қайнап сөрелері жайнап тұратын саудагерлердің қабақтары қату, жиналған жұрт қадағалаушы органға қатты қапалы. Айтуларынша салықшылар жөн жосықсыз тексеріс тағайындап, тапқан таянғандарын есептеуге кіріскен. Бір жыл қалса 350-400 мыңға, оны мен бір жұма сатайын, бір 15 мың үшінен пайдаларымын. Олар бәрін мен пайдалды деп сол. 350 сол 15 мыңды бәрін қосып басып пайда деп содан налог алғысы келеді. Мен төлеймін, бәріне төлеймін. Бәріне төлеп отырмын. Өзім істеме, пайда көрмеймін, пайда көрмеуікті көр. Неге кірем? Дүйшембіден бері әр нүктеге бір-бір салықшы бекітілген. Олар күні бойы желкеден қарап, түскен пайданы тиын тебеніне дейін санайды. Саудагерлер төбеден түскен тексеріске түбегейлі қарсы. Қазір міне перед Новым годом торговля болады. А почему келмейді летом, вот жазды күні неге келмейді? Жазды күні келіп қараса, вот қандай не торговля. Бір малды біз 3 күн сатамыз. Салық басқармасының қызметкерлері өздеріне шаң жуытар емес. Саудагерлер негізгі пайдаларын жасырып, қағаз бетіне басқа сандарды түсіретін көрінеді. Саудагерлер кіріс сомасын төмендетіп көрсетеді. Бұл барлық сауда орындарында байқалады. Тіпті еш тіркеусіз сауда жасап жүргендер де бар. Мұндай 20 дерек анықталды. Базардағы байбаламның басылатын түрі жоқ ашуға мінген саудагерлер саудаларын тоқтатып, сөрелер қаңтарылып бос тұр. Тек бірең сараңы ғана қалған еттерін сатуға шыққан. Олардың кірісін ревизорлар қалт жібермей жазып, ай соңына дейін орташа пайдаларын есептеп шығармақ. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, Петропавл.